Түпқараған ауданына қарасты көсе жеріндегі теңіз жағасынан 20 түйенің өлексесі табылды. Бұл жер ел ішінде досхана қорасы аталып кеткен. Жануарлар ерте көктемде суға батып кеткен болу керек дейді мамандар. Қатты толқын көтеріліп, олардың өлігін жағаға шығарып жіберген. Қазір аудан әкімдігі облыстық төтенше жағдайлар департаменті мен аудандық ветеринария станциясының қызметкерлері шұғыл іске кірісіп, өлген түйелерді жою жұмыстарын қолға алып жатыр. Үйлер сол теңіздің ішінде қалып, теңізге батып кеткен. Сосын мына жағадан жағаға келіп, мына немен толқынмен толқын көтерілген кезде жағаға шығып қалып тұр. Қазіргі таңда сол түйелерді жағаға шығару жұмыстары жүргізіліп, арнайы орынға әкеліп, арнайы орынға келгенде мына жағадан жерге қазылып, өртеу жұмыстары жүргізіліп, барлық жұмыстар шаралары алынды.